Көктемде еліміздің бірқатар өңірлерінде су тасқыны орын алды. Табиғи апат салдарын жоюға барлық аймақтар бір кісідей атсалысты. Гуманитарлық көмекпен де қолдау білдіргендер шетелдік. Бір ғана Жамбыл облысынан 10-нан аса адам жүк көліктері аттанғанын айта кету керек. Кеше Тараздан батысқа тағы да қажетті гуманитарлық көмек жөнелтілді. Жамбылдықтар батыстағы ағайынға әлі де көмек қолын созып жатыр. Бұл жолы игі іске облыстық прокуратура мен демеушілер қолдау көрсетті. Жүк көлігіне 500 дана құрылыс киімдері, 200 дана жатын матрастар, 150 көрпе мен төсек жамылғылары тиелген. Құрылыс киімдерін демеушілер өздері тіккен, ал оған 10 миллион теңге қаржы жұмсапты. Алдағы уақытта сұраныс болып жатса, көмек жіберуге әзірміз дейді жауаптылар. Айта кетейік, бұған дейін Атырау облысына да тура осындай көмек жөнелтілген болатын. Алдағы уақытта енді сол басқа аймақтардан да ұсыныс түсіп жатқан жағдайда біз жіберуге мүмкіншілігіміз бар. Яғни уже қазір көктем күз келіп қалды. Жаңағы зардап шеккен аймақтарда су тасқыны зардап шеккен үйлердің құлауы болған, зардап шеккен үйлер болған, ғимараттар болған. Соны қазір қалпына келтіру жұмыстары ол жақта да уже бітуге таяу қалды. Енді күз келіп қалды, қыс келіп қалды. Сол үшін біз негізгі упорды Батыс Қазақстан облыстарына жасап жатырмыз.